Жапон тағамдарын ішіп көрдіңіз бе? Жапонияның ұлттық тағамдары «Салауатты тағам стандарты» деп аталады, себебі жапон халқы пайдалы әрі дұрыс тамақтануға тырысады. Бұл ел теңіз және мұхиттармен қоршалғандықтан, мұнда теңіз тағамдары өте көп қолданылады. Ал ең танымал және дәстүрлі асхананың негізін құрайтын тағам түрі – күріш. Оны көптеген тағам түрлеріне қолданады. Әлемге әйгілі жапон тағамдары: тахан – танымал күріш тағамы. Тахан ет және теңіз өнімдерімен дайындалады. Зони – ет пен көкөністерден жасалған сорпа, күріш пирогымен бірге беріледі. Бұл тағам түрін жапондықтар Жаңа жыл мерекесінде жиі дайындайды. Суши – жапон ролдары. Бұл тағамды күріш, теңіз өнімдері және көкөністерді пайдалана отырып дайындайды.